Облыста енгізілген күшетілген карантиндік режимге сәйкес Орал қаласына елді мекендерден көлік құралдарының кіруіне және шығуына тыйым салынды. Оған қоса өте қажет болмаса, қала ішінде де адамдар мен көлік қозғалысына рұқсат жоқ. Қаланың тіршілігін қамтамасыз ететін ұйымдардан өзге кәсіпорын мекемелердің жұмысына шектеу қойылып, қоғамдық көліктің жұмыс кестесі өзгертілді. Төтенше жағдай кезінде қызметін жалғастырғысы келетін кәсіпорындар қала әкімдігінде құрылған жедел штабқа өтініш жолдай алады. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында мәлім болды. Қала әкімдігінде тәулік бойы жұмыс істейтін оперативті штаб құрылды. Штаб қызмет аясында шаһарымыздағы әртүрлі салаларды қамтитын шағын және орта бизнес өкілдерінің сұрауларына қала тұрғындарының сауалдарына жауап беруде. Әсіресе қаланың тіршілігін қамтамасыз етеміз деген сұрақпен бизнес ұйымдар мен кәсіпорындар тарапынан тек қана кеше ғана бір күннің өзінде 31 наурыз күні 190 өтініш түсті, қызметтерін жалғастыруға 71 ұйымға рұқсат берілмегені 119 ұйым мен кәсіпорын. Бүгін осы бағыт бойынша 1 сәуір күні сағат 17:00-ге 220 өтініш түсті. Олардың барлығы оперативті штабтың отырысында қарастырылуда, яғни таңнан кешке дейін осы жұмыс жалғасып келеді. Сонымен қатар ертең, яғни 2 сәуірдің таңына дейін, таңғы сағат 8-ге дейін тәулік бойы үлгермегендер бойынша өтініштерін жіберсе болады.